Әбілхан Қастеев атындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік өнер музейінде «Көктем саз» атты музыкалық вернисаж өтті. Бұл жолғы вернисаждың қонағы республикалық және халықаралық байқаулардың лауреаты Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, эстрада және опера әншісі Толқын Забирова. Концерттік жұмысын Толқын Забирова үш бағытта жүргізеді. Бұл классикалық музыка, қазақтың халық әндерімен танымал музыка. Микрофонсыз, таза дауыспен, бір аспаппен, керемет акустиканың ішінде, былай көрерменмен қатар тұрып, көзбе көз соларға қарап тұрып, жақыннан ән айту, әрине мына өзім консерваторияда оқығаннан кейін сондай форматта әндерді айтуды жақсы көрем. Сондықтан да Гүлмира Кенжеболатқызы мені осы өзінің осында керемет жобаға шақырған кезде мен әрине қуана қарсы алдым. Көңілге жақын лирикалық әндер айтылады. Оның ішінде Бах Гуно, Аве Мария айтылады. Сольвейк Эдвард Гриктің күрделі шығармасы. Әрине енді мереке болғаннан кейін Шәмші ағамыздың да бір керемет әйгілі әдемі әндері айтылады. Музыкалық вернисаж танымал суретшілердің көрмесі аясында. Олардың шығармашылығына арналып өтіп отырады. Музыкалық вернисаж әдемі әуен тыңдап, көркем суретті тамашалауға мүмкіндік береді. Егер мұндай әдемі кештің қонағы боламын десеңіз, Ұлттық музей есігі сізге әрдайым ашық. Айгерім Алман, Ернұр Айдарбек, Жаңа күн.